Әуе қорғанысы әскерлерінің 102-16 әскери бөлімде ашық есік күні өтті. Шараға Авицина жоғары медициналық колледжінің бірінші және екінші курс студенттері қатысты. Экскурсия барысында студенттер жаңа және танымдық жаңалықтар ашты. Қандай екенін келесі сюжеттен көрсек. Бөлім басшылығы студенттерге әскери қызметшілердің күнделікті өмірдің элементтерін көрсетті. Экскурсия әуе қорғанысы әскерлеріндегі әскери қызметтің барлық аспектілерін қамтыды. Экскурсия барысында студенттерге бақылау өткізу пункті, шеру алаңының жабдықтары көрсетілді. Әскери қызметшілердің қалай қызмет атқаратынын көрді. Жастардың бойында ерлік пен патриоттық сезімді арттыру мақсатында осы ашық есік күнін ұйымдастырдық. Мұнда ерлік сабақтары жоспар бойынша өтіп отырады. Сарбаздардың өмірі мен тыныс-тіршілігі толық таныстырылады. Студенттер казармалық үй-жайларда сабақтарға арналған сыныптарды көрді, қару-жарақпен танысып, олардың пайдалану ережелерін білді, әскери киім-үлгілерін көрді. Мұның бәрі студенттерге отан қорғаушылардың күнделікті өмір туралы көбірек білуге мүмкіндік берді. Шәкірттерінің айтуынша, олар үшін қару-жарақты қолына ұстап, бөлшектеу мен жинаудан машықтану мүмкіндігі әжептәуір әсер қалдырды. Нам показали много чего интересного. Бізге көптеген қызықты дүниелер көрсетілді. Әскери қызметкерлердің жұмысы, ішетін тамағы, жалпы өмірі баяндалды. Әскери ботқаны да жеп көрдік. Өте дәмді екен. Олай деп ойламаған едім. Маған қатты ұнады. Әскери бөлімге бару солдаттардың асханасындағы түскі аспен аяқталды. Түскі ас алдында қонақтарға қандай тағамдар дайындалатынын және әскери қызметшілерге арналған мәзір қалай жасалатынын көрсетті. Заманауи сарбаздардың өмірі жайлылығымен таң қалдырды. Отан қорғаушы мамандығы туралы жарқын әсерлер көбінесе адамның өмір бойы жадында қалады және өз елінің патриоты мен адал азаматы болуға көмектесетін қасиеттерді қалыптастырады деп отыр Шымкент гарнизонының баспасөз қызметі. Лаура Сарман, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.